Бәле, даланы қара түнек басып кетті. Тым жақсы магазинде отыр едім ғой. Айшуақ, Айшуақ магазинде емес, Айшуақ. Онша Мына түсті. Қайсысы? Не болды, не болды? Кім Ә, айқайлап жатқан? НЛО емес пе екен? Кім Ой, Айшуақ. айқайлап жатқан? Ей, не? Магазинге ш Не болды? Шаңыраққа қарасайсың. Бұлт па анау? Ей, жоқ, тоқта. Зат мынау, қорқып кеттім ғой. Бұлт. Магазинде Бұлт отырсам, ұқсамайды. қап Мен- қара болып, қараңғы Мен не болып ана жақта деген магазин артына тележкалар реттеп жатсам, өзімен өзі қараңғы болып кетті. Жаңбыр жауайын деп жатыр ма деп ойлап тұрмын ғой мен. Мынаны қара, не зат мынау, қай жақтан пайда болды? Е, білмеймін. Бұлт емес па? Жоқ, а, ана қызыл НЛО, НЛО ма десең? Қызыл ағаш жаққа барып көрейікші, не зат екенін. НЛО ма? Сол жақтан көрінеді, по идее. Хоп, хоп, а так. Е, тоқта, мына жақтан да көрін. Ей, Еба, кімнің басы анау? Херабриннің басы. Тоқта, анау. Көрініп тұр ғой анау. Херобриннің басы ғой анау. Е, бармаймын мен, не. Херабрин, сен проблемаң ғой. Қалай менің проблемам? Жынды ма? Белгілі. Сен бастадың ғой Херабрин деген теманы. Мында кел, жынды ма? Уже неше пирамида шығып жатыр Херобриннің өзі. Қайдан келіп жатыр мынаның бәрі? Өзінің ісі Кім емес ау жіберіп мынау жатыр мына деген. пирамиданы? Майнкрафттың сервердің ба, администраторлары. Админдар істеп жатыр ма әлде? Білмеймін ғой, или Херобриннің өзі болса, хана бізге. Конечно, хана. Бірақ Херобринге нафиг біздің ауылда пирамида істеп. О, пирамидалар Херобрин келместен бұрын да Е, олар- шығып жатты ғой талай рет. Шығуын шықты олар, пирамида істемей ақ қопарып тастайды ауылды. Сол, а сундук тұр па екен? Ана сундук жоқ сияқты. Мусорка емес па? Білмеймін. Жоқ па еді не бұндай сундук? Ана қорқынышты оны Херобрин. Ішін көрейін бе? Еттен зат қойған тұрған жоқ. Не Е, бар? мынаның ішінде жемчуг бар ғой андай. Эндер жемчуг. Е, түсіндім, бұл не үшін екенін. Е, походу төбеге міну үшін ғой мынау. Еш, геймод өшіп қалған ес. Чё, фигня, геймодым өшіп қалды, мен эндерді ұстап қоямын. Менікі да. Е, бармаймын мен, е. Е, бармаймын, оған жүріп барып тексеру керек қой. Құрғыр. Енді жемчугің бар ғой, еш, телепорт етіп. Адам, ей, лақтырылып кетті анау. А, а! Ой, тупой слайд, мында кел, не қылдың? Е, эндер жемчугім ұшып кетті да, жерге түсіп, бұл жерде қазып қалдым. Кел, артынан лақтырып кетпе. Хе, давай. Е, тупой, мында кел. Барам, барам. Хоп, хоп деп алып жүрсің жемчугін. Қарным ашып жатыр, ё-моё. Мында есік тұр. Е, ба. Мен шын өмірде қарны ашып жатыр. Есік тұр, кім бар? Херабрин мырза, почтадан келіп тұрмыз, Алиэкспресстен. Бармаймын мен ана жаққа, е. Бармаймын несі, жүрек. Көрдің, көрдің ба ішіндегісін? Ойбай, е, анау не заты? Бармаймын. Тоқта, хотя бы Давай. видео түсіріп барайықшы, қызық болар. Короче, хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дейлин, және де менің Мен қасымда мына жақта деген бизнесім бар. қорқақ Айшуақ тұрса, мені лақтырып барады, көрдіңдер ма, Айшуақ? Қорқақ. Қорқақ. Көрдің ба, әне қорықпайды өзі ақ. Бірінші қорқақ емес, жүрсе еді. Короче, достар, алда көріп тұрсыздар не болып жатқанын. Видеоның басында пирамида пайда болды Херобриннің. Еба, мынау не зат? Факел тығып болған ба ішіне? Нормально от жағып Кім қойса болады сен? ғой десем. Кім сіз? Ей, тиіп кетпе, ана лазер деген сені өлтіріп тастайды. Білемін ғой. Екен ғой, көзіңе қарап жүрсе. Бұны Не істейміз енді? профессионалдар алдаса. Достар, Ойбай! Видео көргендеріңе рахмет. Лайк басып, арнамызға тіркеліңдер. Өтеміз ба? А! Тупой да, тупой. Е, грядкадан тамақ алып қайтшы. Давай, давай. Толтырып тамақ алып қайт, мен өзім көре берейін үшін. Достар, мынаны қараң, пирамиданың ұшында факел, ондай Херобриннің трофейі ма, бірдеңе. Стоп, так, мынаны өтіп көрейік. Е, ана песок мына өртеніп тұр ғой. Так, хоп, мына жағынан. Ойбай, уф, кетейін дедім. Келе жатсың ба? Жоқ, ары қарай өткім келмейді мен мынаны. Уф, келе жатсың ба? Ой, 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 ой. Қаш, тамақ пеш. Мә, тамақ па? Басқа дым жоқ. Е, болады. Бомжевать етіп жатыр ауыл. Болады, болады. Грядканы біз істемей кеттік қой. Бизнесменбіз ғой біздер. Так, А! Абайла, абайла. Үстіңге, үстіңде де Міне. Лазер бар еще, басын тиіп кетті. Еба, үстімдегісін байқамаппын да мен, смело өтіп саласың ғой үстіндегісін білмей. Все, уф. Е, өртеніп жатыр ма? Уаш, аяғым. Магмен бір бір істеп тастаған ғой, жақтан башнялар. Ойбай! Что за башня? Баш- Енді башня ма? Паркур ма? Бұма Әне. Бар ма мен? Әне есік тұр. Қасқа Бар ма золотой емес, яблокомыз жүріп да көрейік. жоқ. Ойбай, анау хпны жеп қалай өтесің а паркурда? Еще ана секірткізбейді ғой. Айтпа. Қабаттаспашы. А, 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 а. Болмайды ана паркуры. Қазір көт профессионалдарға қалдым сен. Е, жоғалшы. Е, бізде НП бар ғой, не қылып отыр? А! А. Е, ба мен. 2,5-ға қым қалды мен. Хп толтырып алу керек. Вдребезги дейді. Вдребезги. Мына болмайды ана, это қойшы, болды. Жүріп көрейікші, қызық қой, не бар екен. Қай жері қызық ананың? Қай жаққа қашып кеттің, мында кел. Мен өліп қалдым паркурдан. Тупой. Так, мынаны қай жаққа кіреді мынаны? Мында секіру керек та. А жоқ, күтейін ғой, сосын бірге кіреміз. Мында есігінің алдында күтейін, паутина басып жатыр. Так, келатсың ба, е? Қайдасың сен? Иә, паркур өту керек қой. Е, өтпей ақ қой, енді первый лақтыра Неге? салсай. Жоқ, мен адалмын. Е, өтші болып кетті ақ, адал. Ей! Лабиринт сыртына шығып кеткенсің ғой, прикинь. Тупой, да, тупой. Давайте. Басқа 1,5 қалды. Так, мен мына жақтарды көре берейін, не бар екен онда өзім. Еба, бізде тамақ та жоқ қой. Ладно. Е, мына артында бірдеңе. Еш болмай Ойбай, кетті. ей! Шошып Не жібердің ғой? Кім? Сен екен Мен ғой. ба? Есіктің артынан біреудің қолы бүйтіп атып шыққандай болды ғой былай қарай. Дыр ете қалғансың ғой. Кім, есіктің артында кім бар екен? Жап! Не анау? Білмеймін. Өмірімде көрмеген нәрселер жоқ ана жақта. Ойбай! Көрмесін, жап жап жап. Мына сундукта не бар? У, зачем мындай алмалар? О, броня, меч. То есть мынандай каса. Опа, вот қызық басталып жатыр. Че там? Ох, че за броня мынау? Е, ұрма, айбай, ей! Ө, жынды, ей! Броня Көп жемей ақ ғой. Көп жейма. Канал. Е, мына меч шығып тұр мына жақтан. Дайын болған. Дайынсың ба? Есікті аш, аттың басын жеп. Давай, алға, әруақ! Мә! Әруақ! Ё-моё! Е, мынау қандай қандай Бүйткен визор суреттер? әруағыңның- бүйткен Көмектес! Көмектес! әруағың- Тоқта. Лақтырып кеткен несі? Мә! Мә! Е, мынау талпалап отыр мені. Кірмек сен Ойбай, ол ойбай. жақта вообще апаны ғой сен. Визорлардың апанына шапқан қалай кетті? Баспалдақтан мен. Алма не жерге жатыр? Ойбай! Кіріп кетті ана ішіне. Так. Мә. Түспей тұрып ұрып тұрайыншы бүйтіп. Мә, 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 мә. Мә, мә, мә. Мә. Құрар. Так. Бәрін бір шетке жинап алып, бүйтіп бәріне удармен өлтірмеймін ба? Кет. Мә. Е, мынау өліп болмайтын не бәле? Қолдарымда еще Е, мына железный жақта меч қой. қарасайшы. Мені бір шетке тақап тастады мыналар. Мен оларды тақап Мә. Мә. Мә, мен Не, кел, қырыласың ба, не? Сен ба? Так. Бүйтіп секіріп түсейік та, хопа деп. Ұрып жіберейік, хопа деп. А, идея, есікті ашамыз. Есік жабамыз. Есік жабылмай қалды. Так, мә, мә. Мә саған. Мә саған. Мә. Мә саған, біреуін құлаттым. Так, хопа, мә. Мә. Тағы біреу кетті. Тағы біреу. Е, жабылмаң, е. Келің. 4-1. Мә саған. Давай, Айшоқ, давай, айыптайық. Менде. Е, мешім сынып қалды, базар жоқ. Мә, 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 мә. Өлемін мен қазір, қорғайды. Мә, ұста. Күч, күч, күч. Мә саған. Давай. Өлгеле. Күлек железный мечпен броняның бәрін сындыратын болды ғой. Кел, жабылмаң, кел. Бірге келіп қалдық па? Мә саған. Мә саған. Мә саған. Так, хоп, все. Бәрін өлтірдік па? Уф. Уф, ё-моё, кішкене жеңілдеп қалды. Жеңілдеп қалды ғой. Уф, мына есіктің Жеңілдеу, жеңілдеу. артында не күтіп тұр екен? Давай, өзім ашам. Ашшы. Давай, артыма Ашшы, қармаймын. Байлық шықсыншы. Давай. Ойбай, ей! Аа! Аа! Шошып жіберді ғой. Қаш, қаш, қаш. Тоқташы. Бергейші. Ау. Немене байлан олар? Таныс мынау че-то. Таныс, таныс, конечно, таныс. Анау мен, анау сен ғой. Мынау зұлым. Дейли мен зұлым айшуақ қой. Күйіңе Бастар алып сенбейді қолындағы екен. заттың қарасай сен. Ұратын. Бастар сенбейді екен қарашта. Жоқ, қолындағысын қарасай сен. А! Е, Ойбай, айшуақ. басым. Конкретно бар ғой. Алмаң нешеу? 55. Сен өзіңді ал, мен өзімді алам. Кетті әкең аузына. Құр. Мә, тиіспе, айшуақ. Мәса. Жабылма. Мә саған. Мәса. Мә, е, Мә. паутинаға тіреп тастады, дерсік қылады. Қозғала алмайды. Мен Қаяққа? бұрышқа тіреп тастадым паутина сияқты. Красавчик, жіберме, жіберме. Мә саған, мә. Так, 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 так. Ұрып қаламыз, удар Бір тіреп түрлі қаламыз, екен. өзін ұрамыз. Өзің сияқты, өзің сияқты. Е, Өзің ба, үлкен дүзен ау. болып тұрсаң. Менен екі үш есе дәу ғой. А, анау паутина шықпа. Мені тіреп тастады мынау паутинаға. Так, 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 так. Жібермеймін, жібермеймін. А, ё-моё. Намысты қолдан О. берме. Қазақ ешқашан да берілмейді. Мә саған. Мынау зұлым Дейлин. Жоғал, е. Е, мынау зұлым Дейлин емес. Мынау копиясы ғой соң. Бірақ ол Херобринмен араласады. Мынау соң копиясы гигант тұр. Құлаттым мен А! өзімдікін. Қаш, қаш, қаш. Тиіспе. О. Мә саған. Давай, ұр. Құлайдың жеріне келіп қалды менікі де, по идее ше. Мен ана просто паутинаға тақап қойдым да, тоқтамай отырмын. Уф, ё-моё, бітті ма? Ей, ал, шерсть қой, жүрші. Қаштықшы мына жерден. Болмайды мынау. Шық. Ё-моё, достар, Ал, көріп жаман тұрсыңдар не жаман болып жатқанын. Короче, өлтірдік аналарды. Полный быт болды. Мына өртте жеу керек. Ой. А. Ей. Все, не хочу сал, менікі биіктеу сәл. Енді первыми түсе саласың. А, суға лақтырайыншы. Уф, все. Ё-моё, шаршатты Ебан, ғой адам. қарашы. Уф, Шаршаттың ғой адамды, Тұмар. Айтпа, ё-моё, сонда пирамида, Херобриннің пирамидасы шыққан. Өттік сонда. Күнде пирамида, күнде пирамида. Немене бәле. Видео ұнады деген ойдамын. Әрине, ұнаса, лайктан басып, каналға тіркелің. Сау болыңдар, давайте.